Майра апай, енді қараңызшы, бүгін енді балалар күні ғой, балаларды қорғау күні. Сіздің де балаларға сіңіріп жүрген еңбегіңіз аз емес енді, оны барлығы біледі. Өнер мектебіңіздің жұмысы қалай болып жатыр? Менің басқа көптеген бағдарламаларымның біреуі сол балаларға арналған. Бір өзім мына Алланың алдында, балалардың ата-анасының алдында, ұстаздардың алдында сол балалардың талантты балаларды көрсетіп, соны бүгінгі күні біз үлкен концерт оның ішіне атсалысқан. Менің ылғи бір жағымнан шығатын Зәринам менің. Мен Астанаға кеттім, артымнан келгенде Зәрина мені іздеп. Рахмет. Тамара бәрі. Сондықтан осы әншілердің арқасында біз керемет кеш өткіздік. Ол бүгін көрсетті. Керемет кеш болды. Мен арасында уақыт тауып, сүрініп, жығылып келсем, бірінші номер биден кейін ол өтіп кетті. Мен екі номеріммен айтқан жерім, бірақ екіншісіне үлгердім. Енді сіз, Майра апай, біздің тұлғамызсыз ғой. Біз сіздің артыңызға, біз сіздің артыңыздан еріп жүрген сіңілдеріңіз. Майра апай, мектептен бөлек сіздің жұлдыз болғың келсе деген авторлық жобаңыз бар. Енді осы жерде өнерлі балалардың жұлдызын жағу үшін үлкен жұмыстар жасап жүрсіз ғой. Енді бұл негізі табыс па, әлде балалардың бағын жағып жіберу мүмкін? Мен осыны жаңа бастадым. Сол осы жұлдыз болғым келсе туралы айтып отырым. Ол балалар күні жыл бойы дайындаламыз. Балалар күні мықты балалар жинаймыз, ең мықтыларды. Сосын жаңа айтып отырым ғой, бір жағымнан Зәрина мына Тамара да шықты, Алтынай да шықты. Қандай мен деген әншілердің бәрі бір баланы жетектей шығады. Сол концертті өткізіп, бүгін соны теледидардан көріп, Қарағанда енді оны балалар шығару бір бөлік, бірақ мен автор ретінде, ұйымдастырушы ретінде қай жері дұрыс, қай жері бұрыс. Бірақ осы жолы маған жылда ұнайды, но осы жолы тіпті ұнады. Өйткені әр мықты біздің әншілеріміздің қасында кішкентай да болса мықты әншілер тұрды. Керемет, иә, күшті. Ішінде тіпті таң қалатындары да болды.